Бейжіңде махаббаттың шегі жоқ халықаралық жәрмеңкесі өтті. Оған Қытай астанасындағы 70-тен астам елшілік пен халықаралық ұйымның өкілдері қатысты. Қазақстанның Қытайдағы елшілігі де қайырымдылықтан қалыс қалмады. Биыл бұл шарадан түскен ақша Юньян провинциясындағы денсаулық сақтау саласын дамытуға жіберіледі. Жәрмеңкеде әр мемлекет өзінің жылы жұмсағын саудалайды. Қазақстан павильонында ұлттық тағамдар мен кәдесыйлар саудаланды. Осы елде миллиондаған жанкүйері бар. Димаш Құдайберген бейнеленген брелоктарға да сұраныс жоғары. Келушілер қазық арта, бауырсақ пен палаудан дәм татты. Махаббаттың шегі жоқ жәрмеңкесі 2009 жылдан бері өткізіліп келеді. Оны ұйымдастыруға Қытай сыртқы істер министрінің жұбайы мұрындық болған. Қытайларға өте біздің тағамдар ұнайды. Және бұл іс-шарада біз өзіміздің, бұл жәрмеңкеде өзіміздің имидждік Қазақстанның имиджін көтеруге тырысамыз. Және жаңа бұйымдар, жыл сайын жаңа бұйымдар алып келінеді Қазақстаннан. Қайырымдылыққа өз үлесімді қосып көптеген кәдесыйлар сатып алдым. Әсіресе қазақстандық бұйымдар ұнады. Осындай игі шараға атсалысып жатқан қазақ достарыма мың алғыс.